Құрметті ұстаздар, жас түлектердің атынан сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтай отыра, осы өлең шумақтарын арнаймыз. Қабыл алыңыздар. Ұстаз, ұстаз, осы сөзде жатыр қанша ұлылық, осы сөзде таусылмайтын жылылық. Әл Фараби, Ыбырай мен Ахаңды осы сөз ғой қойған бізге ұлы ғып. Ұстаз шебер, қисықтарды жөндейтін, тентектерді ақылымен емдейтін. Болса дағы малға кедей өмірде, бар байлығым шәкірттерім сендей. Уважаемые наши учителя, примите наши поздравления с Днем Учителя. Замечательных людей, которые посвятили своей работе всю свою жизнь. Подарили нам не только знания, но и свою любовь. Ваша работа – это не просто труд. Это самое настоящее призвание, к которому нужно подходить только с открытым сердцем и всей добротой души. Спасибо вам за ваше душевное тепло, за мудрость, за честность и великое терпение. Желаем вам счастья и здоровья, неугасаемого пыла и страсти в вашей работе. Чтобы вы воспитали еще не одно достойное, умное и образованное поколение. С Днем Учителя! Құрметті ұстаздар қауымы, сіздерді Мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздердің бала көңілдеріңіз әр оқушының жан дүниесін нұрландырып, жүрегіне шапағат нұрын төгуде. Мұғалімнен өнеге білім алып, өмір теңізіне құлаш ұрған кез келген шәкірт ұстазымен мақтанады. Мектептің жүрегі, бала жанының бағбаны, иә, бұл мектеп мұғалімі, ұстазға арналған теңеулер. Мұндай мадақтауларды жалғастыра берсек, даналық сөздер тізбегі шексіздікке ұласады. Сонымен қатар мектебіміздің директоры Алмасбаева Қаламқас Қалиқызын, директордың оқу ісі жөніндегі орынбасарлары Құралбекова Назира Әріпбайқызын, Ізтілеуова Сабира Асылбекқызын, Мырзақасымова Анар Байғалиқызын, директордың тәрбие ісі жөніндегі орынбасарлары Мұсабекова Мақпал Жәнібекқызын, Нұрғазинова Ләззат Жақсылыққызын, сіздерді де жас түлектердің атынан ерекше ықыласпен құттықтаймыз. Мерейлі мерекеде дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, істеріңізге сәттілік тілейміз. Уважаемые учителя, поздравляю вас с профессиональным праздником. Вам доверяют самое ценное – детей. Вы любите их и обучаете необходимыми знаниями. Ваша профессия нелегка, но в ней вся ваша жизнь и счастье. Спасибо вам за то, что вы наш учитель. Успехов вам и много-много радости. С Днем Учителя! Алысқа қаққан ақ қанат арманым үшін. Шәкіртің үшін атырған таңдарың үшін.